Хабарымыз жалғастырамыз. Ассамблея атынан додаға түсетін 9 кандидаттың барлығы тіркелді. Енді ертеңнен бастап, үгіт-насихат жұмыстарын бастай беруге толық негіз бар. Үміткерлердің барлығы жоғары білімді. 77% ер адамдар, ал қалған 22% нәзік жандылар. Ассамблея атынан додаға түсетін кандидаттардың арасында 3 дипломды сайып қыран мамандар да бар. Айта кетейік, 3 депутат парламенттің 5-ші сессиясына қатысқан мәжілісмендер. Барлығы үгіт-насихат жұмыстары 19 наурызға дейін өз жалғасын табады. Ал 20 наурыз тыныштық күні. Қазақстан халық ассамблеясының парламенті мәжілісінің депутаттығына кандидаттардың орташа жасы 57-де 5 жасты құрайды. Ертеңгі күннен бастап Қазақстан халық ассамблеясының тіркелген кандидаттар үшін сайлау науқанының келесі кезеңі басталады. Ол сайлау алдындағы үгіт жұмысы. 19 наурыз күнгі 24 сағатта аяқталады түнде.